сәлем достар бүгін бесінші сәуір үшінші виктория скулте дегеннің балаларға арнаған ағылшынша деген кітаптың үшінші сабағына келдік барлығы 39 тоғыз сабақ отыз күнде бітіреміз деп жатыр көрейік ал енді lesson three lesson ree мынау G деген әріп мынау i деген әріп мынау you деген ән ю мынау O деген ән ағылшын тілінде соңғы дыбысты анық айтад. олар, а, соңғы дауысты, ә, Білді, бәтір, олар айтады олар мына соңғы дыбысты жай айтпайды бл сөз немен бітіп жатыр соны білдіру үшін олар қатты айтады екен э мысалға э док до мысалы енді ит деген э пики э пик эпик шошқа деген иә э ган ган мынау а деп оқылады э ган мынаны білдіріп айтамыз ган дегенді экап п чашка деген крюшка деген сияқты мыналарды енді үйге жазып қол жақтыруға, тұруға қазір енді дәптерге жазамыз ал оқиық A dog and a pig. A, dog and a pig. A, a dog, dog and a pig. a cup and a cap. A cup and a pig. Cap. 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 A bed, a dog and a pig. A bed and a bear dog and a pig. A gun and a cup. A gun and a cup. A a, a hat and a hen. a gun, a cup, and a hat a gun and, a cup and a hat <coughs> сосын мынау ә, а деген артикль ол жеке бір затты, белгісіз бір зат туралы айтылған кезде қолданамыз мысалға қызыл мылтық па а ә, ган деген gun ә, деген эган ә, деген иә ол қызыл мылтық па қара мылтық па шолақ мылтық па білмейміз сол үшін бір белгісіз бір мылтық туралы айтылып жатқансың а деген артикул қойылады алдына ал егер санмен айтатын болсақ онда а дегенді қолданбаймыз мысалға one gun. one gun. бір мылтық деген one, one dog. dog one dog and one red And one red бір ит және бір тышқан мынау транскрипциясы оның осылай келеді осылай келсе о деп оқимыз о мынау былай жақшаның ішінде осындай болып келсе и деп оқимызи мынау г осылай болып келсе транскрипциясы г деп оқимыз ал мынандай болып келсе жақшаның ішінде а деп оқимыз транскрипция мына т мен h екеуі бірге келіп б тілдің ұшын тіспен тістеп тұрып тіспен тістеп айтамыз мысалға с деп айтамыз с сәнk you thank you деген сияқты рахмет thank you деген сияқты деген сияқты сосын ол тағы да з деп айтылады з з мананағыдай тілдің ұшын тістеп тұрып з з екі т мен h келсе с деп айтылады кейде кейбір жерлерде кейбір жерлерде з деп айтылады сосын мынандай тағы бір ерекшелік екі е деген әріп бірге келсе ол и болып айтылады сосын шамалы мына екі нүкте тұрса и идің қасында ол созып айтады деген белгі мысалға ти ти си дегенде ес деген әріп келеді де мына жерге екі е келсе онда с дегенді айтамыз сосын екі ені е деп айтпаймыз и деп мына екі нүкте тұрғасын созамыз ал бүгінгі новыйдан үйренетін сөздер си и үш деген иә э дог дог ит эпик шошқа экэп кап капp каpp крюшка деен иә э гаn мылтық one one мына w тұр а тұр сосын энтер у дегенде аузымыздың ернімізді бейтіп дөңгілік қыламыз үшкір бейтіп шошайтып айтып да сосын on деп айтамыз бір деген иә ал мынау енді бір жағын жауып ә, оқып сосын екінші жағын жауып оқып аударатын сөздер оны үйге тапсырма так мына жерде тағы бір сөз үйренеміз бүгін Ай Си мен Көріп тұрмын деген е? Не. мысалға міне ай дегенде алфавитте қалай тұр солай оқимыз міне транскрипциясы төртбұрыш жақшаның ішінде а және и салып болған. ай деп оқимыз мынаны ал мынаны оны с и деп e. оқимыз маға айттық қой екі e е -E келсе ол и e болып созылады ай s енді мына суреттерге қарап айтып шығамыз мысалға ай-си. Ай-си. э хэт эт хэт э шляпа Ай-си. a док Ай-си. э док ит деген мен итті көрдім деген Ай-си. э Э-кат мен мышықты көрдім ай сee а ган e gan ны ны ганган ай сиe э ган i сe see i хэн тауық ай сee эпик шошқаны көрдім дейді иә иә yeah. көріп тұрмын деген бүгінгі сабақ Жа үй тапсырмасын орындаймыз